Алматы облысында биыл 7000-нан астам мұғалім біліктілігін арттырды. Бұл туралы өрлеу біліктілікті арттыру орталығының мамандары айтты. Білім беру жүйесін жаңғыртудың өзекті мәселелері атты жиынға мәжіліс пен мәслихаттың депутаттары, білім беру ұйымдарының өкілдері мен мұғалімдер қатысты. Олар еліміздегі білім саласындағы өзекті мәселелерді ортаға салып, оңтайлы шешу жолдарын ұсынды. Мәселен, қазір Шалғай ауылдардағы мектеп мұғалімдері түрлі қиындықтардың себебінен біліктілікті арттыру сабақтарына қатыса алмайды. Сондықтан аталған орталықтың мамандары аудандарды аралап, ұстаздарға көшпелі дәріс өткізуді қолға алды. Группаларын жинап, өздеріне керекті бағыт, керекті пәндер бойынша білім жетілдіру керек болса, ол кісілер сол ауданға, сол жерге жинайды, орталыққа бір жерге. Бізге сосын өздерінің сұраныстарын жібереді. Ұстаздарымызға білім жетілдіру үшін де әртүрлі оқу программалар, бағдарламалар бар жаңадан шығып жатқан. Қандай жағынан мысалы ұстаздарымызға қажет екен, солар мысалы талап қойып, бізден сұраныстар жасап алса, сол жағынан көмек беру.